құзырлы орындардың құрығына түскен 234 килограмм есірткі өнімі бүгін Алматы қаласындағы арнайы зауыттардың біріндегі қазандықта өртенді. Бұл есірткі өнімдерінің қара базардағы құны 10 миллион долларға жуық. Бұл жолға жиылған есірткі өнімдері соңғы 3-4 айдың ішінде тәркіленген. Ауғанстаннан Алматыға әртүрлі жолдар арқылы келіпті. Есірткі сақтаған немесе тасымалдаған адам елімізде ең ауыр жазаға тартылады. Оларға 10 жылдан бастап өмір бойына бас бостандығынан айыруға дейінгі жаза кесіледі. Ағымдағы жылы заңсыз айналымнан халықаралық есірткі бизнесіне қарсы күрестің 7 каналы анықталды. Осы фактілер бойынша 30 қылмыстық іс қозғалып, 16 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып, қазір олар өздерін сот процестерін болуын күтіп отыр. Ал еліміздің жоғары соты болса, 1 грамм ұн тағу үшін 10 жылға бас бостандығынан айыру артық дейді. Оның айтуынша, елімізде есірткіге қатысты заң өте қатал. Алайда бұдан қара кәсіптің қатары сейілмей отыр. Есесіне темір тордағы мерзімін өтеушілер қатары артып барады. Аталған қылмыс бойынша елімізде жыл сайын 5 жылға дейінгі жазаға 800, 10 жылға дейін 300, ал 10 жылдан аса бас бостандығынан айыру жазасына 500 адам кесіледі екен. Есірткі өнімін өртеуге арналған пештің қызуы 1100 градусқа жетеді. Мұнда өртелген зиянды заттың күлі де қалмайды дейді комитет басшылары. Аршын Кемелжан, Әлфараби Куйсынсов, Алматы телеарнасы.